Кеше Тахауи Ахтанов атындағы облыстық драма театрда Ақтөбе қаласының әкімдігі тұрғындар үшін қоғамдық қабылдау ұйымдастырды. Ашық есік күннің өтетін туралы бұқаралық ақпарат құралдарында әлеуметтік желілерде жарияланған болатын. Қабылдауға 500-ден астам тұрғын келді. Қоғамдық қабылдауға Ақтөбе қаласының әкімі, қалалық мәслихат хатшысы, мемлекеттік мекемелердің басшылары мен қоғамдық кеңес төрағалары қатысты. Полиция қызметкерлері де осы жерден табылып тұрғындардың сұрақтарына жауап берді. Ақтөбеліктердің өтініші бойынша бүгінде қала әкімдігі қоғамдық қабылдауды жалғастырады. Бүгін театрда ашық есік күні сағат 14:00 мен 17:00 аралығында өтеді. Ал ақпанның 10-ы күні өтеді деп белгіленген қала әкімінің тұрғындар алдындағы келесі есебі ақпанның 13-ші сағат 15:00-ге ауыстырылды.